Сәлем достар, бізде Барбар арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, ендігі бүгінгі менің видеом өте күшті влог болады. Мен түрме мән бермеңіздер, достар, мен енді ғана тұрдым, өте шаршап тұрмын және қатты ұйқым келіп тұр. Көзім бәрі ісіп кеткен, өздеріңіз көріп тұрғандай. И қазір мен ұйықтап қалатын сияқтымын. Короче, бүгін бізде өте қызықты влог болады. Яғни біз қазір базарға барамыз. Неге десеңіздер, короче, Мұхамеджанды медресеге дайындаймыз, короче. Яғни Мұхамеджан Аружан сияқты лагерге барады, бірақ басқаша лагерге барады, ұлдарға арналған. Және ол лагерде по-другому, да, сондықтан да Мұхамеджанның киімдерін дайындаймыз, себебі Мұхамеджан уже 20 күнге барады, и там шалбар, футболка, тақия, сондай бір нәрселерді аламыз, және де Мұхамеджанды медресеге дайындаймыз. Негізі алдыңғы жылда барған, біз үшеуміз алдыңғы жылы барғанбыз, осы жылы мен ғана бара алмадым өкінішке орай, вот. Сондықтан да бүгінгі бізде видео сол базардан Мұхамеджанды дайындау деген видео болады. Неге базардан десеңіздер, ол білмеймін енді. Например, Мегаға барсақ, біз Мегада точно таппаймыз. Ол уже уверен біз Мегада таппайтынымызды. Апортта да вряд ли бар. Сондықтан да сразу біз базарға, Ақбұлаққа барайын деп жатырмыз. Білмеймін, бір нәрсе керек болса сразу сол жаққа барамыз әйтеуір. Және де мен де қарап жүремін өзіме киімдер. Егер ұнап жатса, аламын. Вот, достар, енді сіздермен осы видеоны бастаймын. Міндетті түрде лайк басыңыздар, каналыма тіркеліңіздер. Олай болса, осымен мен видеомды бастаймын. 612 біз бастаймыз, кеттік. Не, достар, Мустафа мына жерде. Шығатыр барлығы. Мен ғана қалдым. Да. Мұхамеджанды медресеге дайындауға кеттік, достар. Медресе емес, лагерь десе. Достар, медресе и лагерь почти біреу ғой. Лагерь ғой. Фумаса, жұма күнге барады. Күк-күк. Мұстафа. Мұстафа, Мұстафа. Күк-күк. Достар, біз келдік, міне Ақбұлақ. Мұстафа. Че ты так сидишь, боже? Мам, қазір Мұхамеджанға керек заттарын алатын боламыз. Мұхамеджан, саған не керек? Білмеймін. Примерно тақия керек, е? Потом шалбар керек па? Футболка. Короче, бүкілі керек. Белый, да? Белый. Қаншадан? 400. Мамамдар таңдап отыр, мынандай киімдер. Ал біз Фатима, Мұстафа үшеуміз компания болып тұрмыз. Капец. Әдемі, медресеге қаратын еді, ұзын күшті болып. Өзіне қарай. Арғаш? Нормально. Ұнап тұрма өзіне қарай. Разияс бөлеп қарай. Осыдан алып, короче. Ұзын бұл көткен жоқ па? Нормально ма? Арғаш? Ары қарай, тағы. Жауап тұр, балам. Лагерге. Өзіне ұнап тұр ма? Ол ма, осы екеуіне? Бір шорты, үйде қара шорты ең бір. Фатима мынандай алғысы келіп тұр, купальник асы. Киіп көресің ба или? А где жаңа бір апай келіп еді ғой? Мынандай бар, мынандай лучше, қара. Там вообще платье есть, смотри. Қара. Ну вот, вот эти вот. Смотри. Это как платье купальник. Ну ладно, вот это на лучше, но как шорты. Короче, мынандай заттар алдық, қазір үйге барып не тағы көрсетемін, жаңа сіздерге көрсеткен заттардың барлығы алдық, короче. Ой, балам, бас шаршадым ғой, балам. Шаршаттың ғой, Айша, не істедің? Ол жалап жатыр. Жалап жатыр, ма, тісі шығып жатыр. Қара да. Маған ұнамайды, бар ғой, бес. Маған қарашы, нан кию. Сіздің мұнда келмейсіз ғой. Кімде сондай? Сізде. Қайсы? А, ана аяқтағы ма? Ну, а лучше ғой. Мынау лучше ма? No. Ну, әдемі ғой, қарашы. А сколько стоит вот этот? 3500. А вот этот? Это 3500. Вот этот лучше. Қоймайды. Қарашы, Мұхамеджан әдемі ғой. Реально лучше, на лучше. Фатима, қуа кетпесін, еще көші.
күлгін тірейін. Нанды дұрш емес нұң қабын? Білім, нанды Найк бар, Мұхаметжан. Найк. Көресің бе? Сүсілім. Майк әзім, мен де просто нанды әдемен бар. Не удобно? Бәрі. Әдемі тіретеш. Немесіне жабысты? Сұңғылы. Көрсеш қажап қандай принті? Короче, надо кепкалар алдық. Үйге барған кейін тоже көрсетем. Қазір енді Мұстафаға бір нәрсе қарап отыр. Прикольный сияқты, но кажется, алмаймыз үшін. Мұхамеджанға сумка қарап отыр қашан. Мына жақта таппаймыз ау, что-то надо. Жылы-жылы сумкалар какие-то. Кім мында? Мына жылы қоя ғой. Мынаның қара түсін алады сосын. Бұнасы. Үлкен дейі екен. Анам осы. Осындай ма? Үлкен емес бәс, ешкін балам. Ай, бэй. Капес қал. Лагерге қол. Иногда футбол алады. Футбол алады, ешкін үлкен болады, балам. Бұдан чөт күшілеу жоқ қа? Чөт күшілеу жоқ қа? Ой, алады жақ қа? Ана ланд қазір. Ақыр қарасына. Өзіне, короче, ұнағандарды алып атыр. Маған бұған баше нам. Мен құсым получается взрослый бұны қыздет. Қашыда болды ма? Ішінмен ұқы жақсы екен, бұқысым жақсы екен, бұл? Су кейімдерін салынды. Құтын бас су кейімдерін салынды. Мына жерге де тоже құсақ кейімдерін салынды. Құтында қалта, мұнда қалта. Ана, бұл үш салынды. Спасибо, браслес. Прикинь, 38 размер едем. Мне вот так таким. Все, вот так, сильный давай. Ты на 37 была большая. Чем шнурка карана на гайда, да? Удобно. Нам талас главное, нам на умеху все у меня здесь. Я ловился. И кем он тебя хорошо? Поздно, я без сам. Без сам. А ладно, не работа, а ладно. Достар, біз үйдегі кафеге келдік қасымыздағы. Мынау жынды ишрачка жылап, нерва тиді, конечно же. Қолын аяғын ауыртып. Сұлы. Көзің ұрсақ сұлы. Вау. Давайте сұртта отырық. Ау, ишрачка ма? Достар, қараңыздар. Мен сіре бір фокус көрсен қараңыздар. Короче, сейчас. Қалай тұрды е? Бұмай қалып күсетіңіздер. Қазір, достар. Қазір. Құпылың, сұңғай сұр. Мамам да пельмен, Мұхамеджан да ладма. Лучшы. Ой, бай, еді. Фри, нан, фри, Фатима кемізе борщ. Достар, бізде қазір не болады, Мұстафа? Распаковка, я, Мұстафа, давай снимай, депа. Короче, бірінші бізде Мұхамеджанның андай киімі. Сан-Франциско деген футболка, и андай жасыл шорты, ұзын. Себебі лагерге ұзын шорты керек. Потом, ну, кепка, я, Мұхамеджан тұқы ма? Я, Мұхамеджан. А, қоймай алған жаңа кепкасы, сіздер көрдіңізді бұны, андай... Немді өші білмен бір эмблема, осындай. Так, сосын бізде аяқ киімдер. Біріншісі мынандай кроссовка ма, бұл өші не бір? Бірінші кроссовка. Адидас бұл ашай еші, Адидас. Адидас қатам. Неге Адидас емес Адидас? Ну, сразу паленка кемдерін тұр. Ана несін, брайтын көрсетсе? А, кстати, да, достар, мынандай
тұра алады. Бұл деген нау нелерді істелінеді. Лосай істеген кезде, типа, мынау жіптер тартылады, анау-мынау. Прикольно, короче. Міне. Қалай ашылады сосын? Прикольно, достар. Осы үшін алды ғой, мұхамша осыны. Жоқ. Сосын мынандай босоножка, кроссовка. Прикиньте, этот кроссовка и босоножка бірдей сразу. Мынандай. Не істеп атсын. Я осыны знау. Қара, ақ. Сосын мынандай екі кепка, мынау мамамдыка. Мамамның көйлегімен. Ой, ішечка. Мынандай Бруклин деген мамамның көйлегімен. Потом, нау, тоже мамамдыка. Нау маған қатынат, прям ақ арты мынандай. Өте күшті. Дич. Потом Мустафаға хотя бы бір нәрсе алыппыз, мынандай екі. Осындай өте легкий материал, как будто бір тряпка сияқты, мынандай сүртетін бар ғой, сол сияқты материал. Мордовка, не деген дама? Мустафа тез айт. Мен ұмытқан осындай андай боди ма не дейтін еді оларда андай майка сияқты себебі біздің үйде өте ыстық сосын мына жерде екі носки біреуін андай қара мұхамеджанға и екіншісін андай сұр тоже мұхамеджанға сосын жаңа өздеріңіз көрдіңіздер осындай сумка лурида ма бір не жазып тұр мына жақта көрінбейді мына жерде мынандай бір қалта мына жерде ең үлкен қалта прям қараңыздар екінші қалта мына жерде ойбай мынау короче мынандай не ғой андай сумочка істеп алатын мынау үшінші қалта міне мына жерде мынау төртінші қалта сосын мына жерде бесінші қалта и бүйтіп ашқан кезде тағы да алтыншы қалта мынаның артына не салуға болады мынаның ішіне білмеймін білмеймін мына жерге не салуға болады конечно мына жерде жетінші қалта сетка сегізінші қалта а уже побольше міне вроде бы все а мына жер тоғыз он он қалта екен прикиньте тоғыз он иә капец он қалталық сумка мынандай ішіне бүкіл салып салуға болады короче прикиньте мамамның ішінде он қалта ойбай сосын мұхамеджан екінші двойкасы капюшонмен еще прикиньте мегадан алып берген үш төрт несі бар точно vision of the future деген осындай бізде футболкасы и мынандай ұзын тоже шалбар future и соңғысы вроде а жоқ соңғысы емес мынау фатимаға осындай купальник розовый мен сізге көрсеттім вроде бы сол фатимаға ұнағанды киіп көрді и в итоге алды осындай қараңыздар қоянмен и клубникамен шорты сияқты сондықтан да өте күшті и конечно же шапкасы басына осындай өте күшті достар біз уже енді үйге келдік жаңа сізге көрсеттім бәрін и короче қазір біз мұхамеджанға там шампунь тышатын щетка тағы да жейтін заттар алуға бара жатырмыз себебі ертең уже шығып кетеді мұхамеджан лагерьге бір енді бір заттар алып берейік енді там шампунь короче сол үйдің қасындағы магазинге шықтық сағат бізде неше болды мұхамеджан сағат неше сағат почти 11 дейікші енді вот солай кетіп бара жатырмыз бірінші жаңа айтқандай шампунь хаджан шолдерс негізі жаман пантин ала берейік наверное мынау шампунь ба иә мынау шампунь мынаны да ала берейік хаджан все где этот паст щетка да ой паста колгейт не надо ол үлкен кішкентай мынандай ала салып тұр так биокальций ма күшті мынау мынаумен қолданатын едік қой мынандай аласың ба мынандай ала салшы ма ішіне саласың а бірақ сыймайды екен ғой сенікідостар ладно достар короче мен алдым мына жерде мұхамеджанның заттары ана жерде тоже мұхамеджан өз көрсеткелі жатыр қазір үйге барған кездерге короче бәрін түсіремін распаковка не бар екен ішінде сосын бәрін бірге көресіздер достар біз уже үйге келдік және де қазір мен сіздерге распаковканы бастаймын бірінші мынау мұхамеджанға лагерьге алып кеткенде осындай макси чай үлкен сразу то что 15 күн болады мына жерде мынау маған мамама екеумізге наверное білмеймін потом мұхамеджанға осындай пантин деген этот шампунь бұл білмеймін өте күшті шампунь маған осы шампунь қатты ұнайды білмеймін бірақ енді вообще бәрібір маған сосын мұхамеджанға осындай щетка білмеймін неге новый но ладно
Тогда ауыстырып тұру керек қой. Сосын осында мусорный пакет. Үйде как раз вообще пакет біткетті. Ой. Сосын Фатимаға осында Максия. Фатима. Ты же и так-то одна. В смысле, почему такой маленький? Потом Мухамеджанға тоже в лагерьке осында зубная паста. Так, сосын Мухамеджанға осында чипсы шашлык. Өте үлкені. Ладно. Так, сосын тоже Мухамеджанға осындай арахис өзі таңдап алды. Айтады, короче, мынаны посудамен алып жеген өте удобно болады деп. Сондан да өте күшті, конечно, супер-купер осындай джин. Так, сосын бізде Мустафа неужели йогурт, там агуша сондай жеп бастады. Сондан да Фатима мен Мустафаға осындай 4 штук йогурт. Почему ты не любишь такой йогурт? Потому. Нежные места. Нежные деген йогурт помада. Нормально же? Короче, ішінде бір нандай бір нелер болса, кішкентайлар болса, жемей тұр. Мен не жесем. И нан. Все, достар. Достар, бәріңізге сәлем. Сағат бізде қазір 12 уже. Және де қазір біз енді тұрдық. Біз қазір жиналып, киініп, уже Мухамеджанды лагерге апаратын боламыз. Сондықтан да, негізі лагерь андай алдыңғы жылғыдай алыста емес екен. Дәл қасымызда бір 20 минутта жерде. Сондықтан да өте удобно болды. Қазір енді біз барамыз, бірақ бұл барғанымызды, апарғанымызды мен түсірмеймін. Мамам уже каналына түріп шығарып болған, сондықтан да міндетті түрде кімге қызықты мамамның каналынан көріп кетіңіздер. Ал мен енді осымен видеоны аяқтаймын. Бәріңізге рахмет, қош, сау болыңыздар.